Сәлеметсіздер ме? Есімім Салтанат. Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгінгі видеода қонақтарға ыстық салат ретінде ұсынуға болатын және гарнирмен тамақ ретінде ұсынуға болатын біреуінде әмбебап рецептпен бөлісемін. Бұл салатты әрдайым қонақтарыма дайындаймын. Менің ең сүйікті салаттарымның бірі, сіздермен де бөлісуді жөн көрдім. Ендеше бисмиллах деп бастаймыз. Бізге тауықтың төс еті, пияз, қызанақ, жартылай ашты жасыл және қызыл бұрыштар, сарымсақ қажет болады. Ең алдымен тауығымыздың төс етін ұзынша етіп турап аламыз. Тауық еті барынша жұмсақ болып пісу үшін оны әрдайым талшықтарына қарама-қарсы етіп кесу керек, яғни против волокон кесу керек. Құрметті алтындай менің көрермендерім, қазақша каналымның ары қарай дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. Видео ұнаса, пайдалы болып жатса, лайктарыңызды басып, пікір қалдырыңыз. Ал жаңа көрермен болсаңыз, каналға міндетті түрде тіркеліп алыңыз. Тауық етін талшықтарына қарсы ұзынша етіп кесіп алдық. Келесі кезекте пиязымызды жартылай дөңгелек етіп кесіп аламыз. Қызанағымызды орташа мөлшерде 4 бұрышты етіп кесеміз. Жартылай ашты бұрышпен жұмыс істегенде қолғап кигеніңіз дұрыс болады. Ең алдымен бұрыштарымыздың дәндерін тазалап аламыз. Кейін орташа мөлшерде 3 бұрышты етіп немесе ұзынша етіп турап аламыз. Келесі кезекте сарымсағымызды майдалап турап аламыз. Сарымсақты майдалап тураудың ең оңай әдісі оны 2-ге бөліп, пышақпен басып турап алу. Осылай барлық ингредиенттерімізді алдын ала турап қоюымыз керек, себебі қуырып бастаған сәтте турап отыруға уақытымыз болмайды. Қазанымызды отқа қойып қыздырамыз, үстіне шамамен 100 мл сұйық май құямыз. Майымыз қызған соң 1 немесе 2 шай қасық қант саламыз. Қантымыз майдың ішінде сарғыштау болып ериді. Сол кезде тауығымызды салып қуыра бастаймыз. Біздің отымыз орташа отпен ең қатты оттың арасында болуы керек. Қантымыз тауыққа әдемі сарғыш түс береді. Бастапқыда тауықтың суы бөліне бастайды. Суы тартылғанша қуырамыз. Суы тартылған соң үстіне пиязды қосамыз. Араластырмай ыдысымыздың қақпағын жауып 1 минут қуырамыз. Кейін араластырып үстіне қызанағымызды қосамыз. Тағы да араластырып қазанымыздың қақпағын жабамыз. Шамамен 2-3 минут отта ұстаймыз. Осы уақыт өткен соң араластырамыз, отымызды азайтамыз, үстіне тұз, тауыққа арналған дәмдеуіш және де соя тұздығын қосамыз. Мұқият араластырамыз және жай отта 1-2 минут ұстаймыз. Үстіне жартылай ашты бұрыштарымызды, сарымсағымызды қосамыз, қазанымыздың бетін жауып, отымызды сөндіреміз, 2 минутқа қалдырамыз, кейін барлық ингредиенттерді араластырамыз. Осылай бірнеше минуттың ішінде салатымыз, тамағымыз дайын болды. Байқасаңыздар, біз ешқандай да су қоспадық. Пияздың және де қызанақтың суы осылай шығады. Дәмі сәл ғана ащы болады. Тауыққа арналған арнайы дәмдеуішіңіз болмаса, паприка, аз ғана қызыл ащы бұрыш және карри дәмдеуішін қосып жіберуге болады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер, сіздің де сүйікті салатыңызға айналады. Амандықта, жақсылықта жүздескенше.